қазақ тілі мен тарихын білмейтіндерге енді Қазақстан азаматтығы берілмейді. Жаңа талаптың мәнін мың бір түнде тарқатамыз. Енді осы тақырыпты толықтай тарқату үшін студиямызға қонақтарымыз шақырайық. Жоғары білім және ғылым министрлігі тіл саясаты комитет төрағасының орынбасары Ғабит Абзалбек пен ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Айдашев Лесбек мырза. Төрлетіңіздер. Енді мемлекеттік тіл қазақ тілін қарапайым деңгейде еліміздің тарихы мен конституциясының негіздерін білмейтіндерге азаматтық берілмейді, иә? Осыны түсіндіріп өтсеңіздер. Енді мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көші-қон мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойғанын өздеріңіз білесіздер. Осы заңның аясында Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңның 17-ші бабы жаңа 14-ші тармақшамен толықтырылды. Сол жаңа нормаға сәйкес бас тарту негіздерінің бірі, егер азаматтық алуға немесе азаматтығын қалпына келтіруге үміткер жаңа өзіңіз айтқандай мемлекеттік тілді қарапайым деңгейде Қазақстан Республикасы конституциясының негіздерін сондай ақ Қазақстан тарихын білмесе деген. Енді бұл жерде біз бұл мәселе бір жаңадан шыққан нәрсе емес, бұндай әлемдік тәжірибе бар екендігін біз баса айтуымыз керек. Қай елдің тәжірибелерін сүйенеміз? Иә, бұл жерде біріншіден бұл азаматтың, кез келген шетелдіктің тілді білуі, сол елдің тарихын, мәдениетін білуі сол адамның азаматтық алған кезде сол тиісті қоғамға сәтті интеграциялануына, саяси және экономикалық қатынастарға да тартылуына мүмкіндік береді. Енді елдерге келетін болсақ, мысал үшін Америка Құрама Штаттарында азаматтық алуға кезінде шетелдіктерге тиісті талаптарды қою 4 кезеңнен тұрады. Сол жерде конституцияны ұстану, Америка Құрама Штаттарына адалдық бойынша сұрақтар, ақштың тарихы, азаматтық негіздері бойынша сондай-ақ ағылшын тілін меңгергендігін растау жөнінде талаптар қойылады. Канада тарихын, сонымен қатар ағылшын немесе француз тілін білетіндігін растау керек. Германияда неміс тілін білуіне қатысты жоғары талаптар қойылады. Сонымен қатар неміс тарихын, мәдениетін білуі, солар осы мәселелер бойынша тиісті тесттер тапсырады. Яғни бірнеше мемлекеттерде бар. Бізде қазір шағын ғана үзіліс өтір қойып алайық, содан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Тікелей эфирдеміз, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Енді азаматтық туралы айтып жатырмыз. Лесбек мырза, жылында жалпы қанша үміткер бар біздің елдің азаматтығын алуға? Жалпы біздің елдің азаматтығын алуға жылына бүгінгі таңда қазір айтатын болсақ 7000 үстінде адам азаматтық алды. Қай елдің азаматтары көбінесе? Көбіне бізге азаматтық алатын елдер ол жаңағы біздің Өзбекстан, мынау көршілес елдерден келіп жатқан жаңа Монголия, Ресей Федерациясынан келіп жатқан азаматтар, және де шет елдерден де келіп жатқан азаматтар бар. Жалпы айта кететін болсам, жаңа 7000 үстінде азаматтық алды деп отырмыз ғой, шетелдік. Олардың жаңағы 5000-нан астамы ол біздің қандастар, өзіміздің қандастар. Олар бұл категорияға кіре ме? Осының ішінде отыр ол кісілер. Оның үстінде жаңағы 1000-нан астамы ол жаңағы бірыңғай шетелдіктер, жаңағы президенттің жарлығымен жылына 2 рет алатын азаматтар. Жаңа тағы бір толықтыра кететін болсам осы жерде, жаңағы тілді
жалпы бүкіл шетелдіктер тапсырғанда жаңа ішінде қандастар тапсырмайды. Не себепті? Өйткені қандасымыз өзіміздің қандасымыз. Ол жаңағы өзінің қандас екен, қазақ екен, сыртқы істер министрлігінің жаңағы шетелдік мекемелерінде жаңағы шетелдік мекемелерінде өздері жаңағы айтып, ол жерде жаңағы өзінің тиісті визасын алып келіп атса, ол жаңа еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне келіп, жаңағы қандас куәлігін алып атса, және осы заңдарға жаңа көптеген толықтырулар енгізілді ғой. Солардың ішінде жаңағы ол қандасымыз біздің жаңа экстремистік немесе террористік топтарға қатысы болмаса, жаңағы өзінің келетін елінде аса ауыр қылмыс жасамаса, ол азаматтарға біздің Қазақстанға келуге қандастарымызға есік ашық. Ол кісілер жаңағындай оларға жаңағы КАЗ-тест тапсырып, жаңағындай А1 жаңағы қарапайым тілде қазақ тілін тапсыру қажет емес. Жалпы үміткерлер үш бағытта тапсырады, иә? Үш бағытта тапсыра ма? Үміткерлер тестінің бағасына, оны жаңағы білім және ғылым министрлігі жаңа айтып кетті ағамыз. Бұл жерде жаңағы конституциядан тапсырады, және қазақ тілінен тапсырады, және тарихынан тапсырады деп. Енді кімдер тапсырмайды? Біздің анау жаңа келісімдер бар ғой, ратификацияланған Қазақстан. Сондай елдерде болса, ондай елдермен жаңа келісімдер бар, бізде үш жақты, екі жақты, сондай елдерде азаматтар болса болады. Ратификацияланған қандай мемлекеттермен келісім бар бізде? Жерде қоса кетейік. Иә, қандастар тапсырмайды, кәмелет жасына толмағандар тапсырмайды, содан кейін әрекетке қабілетсіз адамдар тапсырмайды. Сонымен қатар Қазақстан, Беларусь, Қырғызстан, Ресия осы мемлекеттер арасында, төрт мемлекеттің арасында азаматтықты жеңілдетілген тәртіппен беру туралы келісім бар. Сол келісімде енді ол жақта осы алға келген елдерден бәрі тапсырады дегенді білдірмейді. Оның ішінде егер Қазақстанда жақын туыстары болса, немесе 1991 жылдың желтоқсан айының 21-не дейін ұмытпасақ, сол кезге дейін Қазақстан аумағында тұрса, олар тапсырмайды. Соңғы тұрмысқа шыққан әйелдің статусы туралы конвенция бар. Яғни сондай әйел адамдар жағындай тапсырмайды, Қазақстан азаматтығына тұрса. Содан кейін, Қазақстан азаматына тұрмысқа шыққан әйел. Иә, статусына сәйкес. Содан кейін мемлекет басшысының жарлығы бар, мына жеңілдетілген тәртіппен азаматтықты белгілі бір қат мамандықтар, тапшы мамандықтарға, қажет мамандықтар елдеріне керек, мысалы, болады ғой, биоинженерия деген сияқты, немесе авиация штурманы деген сияқты, сондай қажетті мамандық иегерлері тапсырмайды. Енді жаңа айтып өткеніміздей, бұл жерде КАЗ-тест ол А1 деңгейінде болады. Сонымен қатар, қазіргі кезде жаңа біз қарап отырған мәселе бойынша үкімет қаулысы бар, ғылым және жоғары білім министрлігінің кейбір мәселелері деген. Сол жерде ғылым және жоғары білім министрлігіне арнайы функция белгіленеді. Сонымен қатар осы қаралып отырған мәселе бойынша, осы тиісті жаңағы үш позиция бойынша азаматтық алуға үміткер шетелдіктерге қатысты тиісті осы тарих айтып отырғанымыз, конституция негіздері және мемлекет тіл қарапайым деңгейде деген, соған байланысты тиісті қағида заңнамамен белгіленген мерзімде және тәртіппен әзірленіп бекітіледі. Ол тиісті келусіз сатылардан өтеді, ашық үкімет порталында талқыланады, сөйтіп тиісті дәрежесінде белгіленген тәртіппен күшіне енеді. Тапсыра алмай қалса? Иә. Тапсыра алмай қалса, жалпы бұл қағида жобасында апелляция мүмкіндігін көздейміз. Апелляция жасау мүмкіндігі, яғни апелляция тапсыра отырып, жаңағындай оның қайта тапсыруға мүмкіндігі бар. Және ол қазіргі кезде біз кез келген тілге қатысты кез келген тесттерді алатын болсақ, IELTS болсын, TOEFL болсын, жалпы ол бір тапсырмаған адам ол көштен қалып қалмайды. Кейінде белгілі бір кезде тағы да тиісті тапсырып отырады. Ондай мүмкіндіктер бар. Қанша уақыт беріледі шамамен? Мысалы, бір тапсырды, өте алмай қалды, жарты жылдан кейін деген сияқты ма? Ол жерде біз оны мысалы мәселесін бәрін айқындаймыз. Қазіргі кезде бұның бәрі біз сұрақтарға қатысты болсын, қағида жобасына қатысты болсын, оның бәрін біз енді әзірлеуді бастадық. Оны әзірлеуді мемлекеттік орган өзі әзірлеп, жаңағындай тиісті келісу сатыстан өткізеді. Біз сұрақтарға қатысты, біз оны жаңағындай ғалымдарды, сарапшыларды тарта отырып әзірлейміз. Енді ол жерде
заңнама бұл қағида жобасын әзірлеу сатысы енді ғана қазір біз қолға алып жатырмыз. Оның бары заңды, өйткені біз содан кейін заң күшіне енгеннен кейін біз сол кезде одан кейінгі сатыда біз әзірлеп белгіленген мерзімде қараймыз. Бірақ оған қатысты біз механизмдерін тағы да заңгерлермен пысықтаймыз. Енді қараңызшы, жаңағы қазақ тілінде тапсырылады, одан кейін өзге елдің азаматтары тағы қай тілдерде, мысалы, тарихты, конституцияны тапсыра алады? Енді соны енді қаз тестті жағындай абыр деңгейінде біз оны ол қазақ тілінде оған үміткер қарапайым деңгейде болғандықтан оған мүмкін жағындай тарихтың да кейбір күрделі жағындай сөйлемдерін, кейбір мәселелерін түсіну қиын болар. Сондықтан оны қазір енді біз оны әлі де пысықтаймыз. Мүмкін ол қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде болатын шығар. Ол жағын біз заңгерлермен пысықтаймыз. Түсінікті. Ресбек мырза, мынандай сұрақ бар. Қазір жаңағы үміткерлерді айттыңыз ғой, шамамен 7000-дай үміткер бар деп. Мен жыл сайын сол үміткерлердің қанша пайызы азаматтық алады? Үміткерлердің қанша пайыз азаматтық алады дейсіз ба? Мен сізге жаңа 7000 азаматтық алды деп тұрмын ғой, бір жылдың ішінде 7000 азамат, 7000 сол 7000 үміткер болды. Оның ішінде енді көбінесе бізде қатты тексерілуден өтеді ғой, оның бәрі сүзгіден өтеді, кәдімгідей тексеріледі. Оны жаңағы біздің құзырлы органдар тексереді, ол кісінің жаңағы бүкіл жан жақты қандай қылмыстары бар ма, егер соттылығы бар ма, ол шетелде жаңағы басқа да бір себептермен жаңағы оның жаңа шектеулер болса, сол шектеулермен ол сүзден бірталай адамдар өтпейді. Оның бәрі бірыңғай ол азаматтық ала береді деген ондай. Біздің бір ел, біздің ғана елде емес, ол бәрі елде бар. Бәрі елде бар. Сол сұрағым мынандай ғой, енді азаматтыққа тапсырған шетел азаматтарының қанша пайызы азаматтық алады негізінен орта есеппен? Енді орта есеппен бір 70-80 пайызы алады. 70-80 пайызы. Өйткені ол даже енді одан да көп алып кететін жылдар болады. Оны әр жылды әр қалай қарау керек негізі бар ғой. Пайызға үйтіп сұрайтын болсаңыз бар ғой, оның деректермен. Өйткені әр жылда әр түрлі адамдар береді. Мысалы, біз айтып тұрмыз ғой, биыл мысалы, биыл 7000 деп отырсақ, ол былтыр 8000 болуы мүмкін. Сондай әр түрлі санатта, соның ішінде оның, өйткені ол даже ол азаматтар шекарадан өтеді, визадан өтеді. Олар ол кезде де уже шыны керек ондай адамдардың бәрі тазарып келеді. Осы жаңағы қазақ тілінде, мемлекеттік тілде білу керек, одан кейін жаңағы тарихты, конституцияны білу керек дегеннен кейін өтініштер түсу азая ма, азаймай ма? Жоқ, меніңше азаймайды. Өйткені бар ғой, бұл практика бар ғой, жаңа айтып кеткендей, бұл Қазақстан өзі ойлап тапқан жоқ қой, бұл жаңағы дамыған шетелдерде бар, бар нәрсе бұл баяғыдан. Жаңағы айта кететін болсақ, Еуропаның бір тегер дамыған елдердің бәрінде бар десек болады. Жаңа Канадада да, жаңа Германияда да бәрінде бар. Жаңа мына тұрған көрші Ресейде де бар ол. Жаңа осы Турцияда да бар. Турцияда тұрақты тұруға или азаматтыққа тапсаң, түріктердің білу міндетті, олардың құжатында бар. Енді бұны тапсыру деген ол мысал келтіруге болады. Мысал келтіретін болсақ, мысалы шетелдік келді, азаматтық алып алды. Ол үйінде жатпайды ғой. Ол көшеге шығады, ол дүкенге барады. Дүкенге барғаннан кейін бір нәрсе алады. Ол енді жаңағы келіп сатушыға, біздің жаңағы қызметкерлерге, енді басқа тілде мысалы Қытай, ағылшын тілінде сөйлеп тұрғаннан гөрі, енді біз өзіміздің еліміздің азаматшасын міндеттеген гөрі, ол кісілерде білгені дұрыс қой деп ойлаймын да, мен өз басым. Сол себепті енді, өйткені оның бір жағынан жаңағы осы елге сіңіп кетуіне енді мақсат бар ғой, ол кісілерде осы елмен, Қазақстанмен болашағын байланыстыру үшін келе жатқан адамдар, отбасымен қосылу үшін, лимонс тағы да басқа себептермен. Оларға мына жаңа қарапайым абыр тілін білу, жаңа қай елге келіп жатқан елдің тарихын білу, президентін білу, меніңше ол артық емес сияқты. Одан азайып кетпейді иностранецтер, кешіріңіз, шетелдіктер азайып кетпейді одан. Көшкісі келетін адам оқып көшеді. Онсыз да көшеді, даже қызметпен басқа облысқа ауысатын болсаң да, сол елдің ойлап жаңағы уайымдап баратсың ғой погодасына дейін. Сол сияқты одан азайып кетпейді деп ойлаймын мен. Дұрыс. Рахмет сіздерге, бізге уақыт келгендеріңіз үшін.